Жасы біразға келген адамдар баланың тілімен сөйлейді. Ақтөбе тұрғыны отбасымен бірге жын жайлаған үйден қалай қашып құтылғанын тілшіге айтып берді. Қаланың іргесіндегі ауылдардың бірінде тұрған ол үнемі отбасы мүшелерінің мазасы қашып жүргенін жеткізді. Рас, тұрған үйіміз ескі болды. Біз оны жалдап тұрдық. Бізбен бірге тұратын студент құда баламыз үйге кіруден шошып, үлкендер келгенше далада күтіп отырған. Сөйтсек, үйдің ішінде оны бір елес мазалайтын болса керек. Тағы бірде сырттағы әжетхананың жанынан кішкентай баласы бар әйел бейнесі кетпей қойды. Өз үйімізден өзіміз қорқа бастадық, деді жасы 20-21 жас шамасындағы ақтөбелік тұрғын. Аты жөнін көрсетпеуді өтінген ол ата-анасымен бірге ауылға көшіп кеткенін айтады. Көшеде жын кіріп кеткен адамдарды бірден байқайтынын алға тартады. Жасы біразға келген адамдар баланың тілімен сөйлейді, немесе даусы күжіреп шығатын үлкен ер азаматтардың әйел даусымен сандырақтайтын болса керек. Ондай кезде ішіне жын кірген екен ғой деп жүре беретін халге жеттім, дейді тұрғын. Ақтөбенің ескі бөлігіндегі үйлердің бірінде де жындар жиі кезігеді. Өз басым студент қыздың бойынан жынды шығардым. Үнемі шыңғырып айқайлап жатады екен. Дем салып жынын шығарамын. Қасымыздағы жүрген қыздар мен жігіттер біледі. Жын кірген сәтте олар басқа бөлмелерге қашып кеткен. Ең болмағанда екі жігіт келіп көмектесе дейсің ғой. Өйткені бойында жыны бар адам әл бермейді. Анау мынау ер адамдарды жерге атып ұрады. 4-5 еркек жабылғанда әлдері жетпей жатады, дейді Ақтөбенің тұрғыны тілшіге берген сұхбатында. Әлгі бойжеткеннің бойынан жын шығарып кеткен соң жағдайының қалай болғанын да сұрастырса керек. Қыздың айтуынша көзі көрмей қалады. Суық қараңғы жерге қара киім киген жындар бірінен соң бірі кіріп қатарымызға қосыласың деп қорқытатын сияқты. Қол аяғын жабылып ұстап алып сілікпесін шығарады екен, әйтпесе өлтіреміз деп қылғындырады. Адам сол кезде жан даусы шығып айғайлай бастайды, күші де еселене түседі. Менің түсінігімде дем салу Құран сүрелерін оқып жындарды қайтару. Жындар лаш жерде жүреді. Үйде Құран болса оны жоғарыға алып қоюдың қажеті жоқ, үнемі оқып жүру керек. Жындар Құран оқылатын жерде аз жүреді, немесе мүлдем жүрмейді, дейді жігіт. Бүгінде әңгімелесушіміз ауылда баспана жалдап тұрады. Әрдайым қолынан Құран тастамай сүрелер оқып жүретінін айтады. Марат Төлепбергеннің мақаласы. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.